2000 жылы Бауыржан шоу театрында шымылдығы түрілген ордалықтарға келесі жылы 25 жыл. Топ музыка әлеміне серпілі жасап, сол миллениумде аңызға айналды. Дастан Оразбеков ұжымның қараша айындағы туры топтың мерейтойына арналып, Павлодар, Петропавл, Көкшетау мен Астанада, ал соңы Алматыдағы қоштасу кешімен түйінділетінін айтты. Биылғы жыл бір ордаға арналған сияқты. 15-ші ақпанға тағы да жоспарланып отыр. Бұл орда тобының 25 жылдық қоштасу концерті болады. Мынау қазіргі тур, бұл соңғы тур орданы. Қағаз кеме, кеш мені, жауап бер, ғашықсың ба? Бұл туындылар орда тобының орындауында енді соңғы рет шырқалмақ. Алайда не бары 2 ай бұрын Ерболат Беделхан араға 12 жыл салып, ұсынған Удай бейнебаянның түсірілімінде топтың продюсерлігін қолға алдым деп алға қойған жоспарлармен бөліскенді. Күйтабақ шығады, планда бар, балдарын өздері естіген барлығын. Екінші өлең қазып дайын. Бұйыртса осы жыл екінші бейнебаян түсіреміз бе деген, шетелде түсіреміз бе деген ойымыз бар. Қай елігін айтпаймын, бұл құпия болып қала берсін. Екінші бейнебаян жарыққа шықпады. Оразбеков болса, бұл топтың соңғы туындысы екенін тек оны мойындау серлердің өзіне қиынға соққанын айтады. Мен ойымша бір кез келді ма, реті келді ма, әрқайсымыздың жұмысымыз қазір бір. Сондықтан да көңілде қимастық бар шығар. Әрине, себебі енді ғасырдың төртінші бөлігі менің өзімнің өмірімнің жартысынан көбісі, сондықтан да қимастық іште әрине бар. Ширек ғасыр бойы көрермен көзайымына айналған Boys Band бүгінде аталмыш концертке қызу дайындықта. Соңғы кеш шоу бағдарламамен емес, қимастық сезіммен, ностальгиямен ерекшеленбек. Ал концертке қанша уақыт дайындалдыңыздар турға? Негізі былай жалпылап келсек, бұл өмір бойы жиналған тәжірибе. Қандай бір қойылым болмасын, қандай бір жаңа туынды болмасын, дайындық сонда қиын емес және қысқа уақытта дайындалып үлгеріп жатырмыз. Орда Бразерстің дәуірі осымен тоқтаса да, Оразбеков шығармашылықтан қол үзбек емес. Еске салсақ, әуелде топ 5 жігіттен құралғанды. Ордалықтар 25 жылда құрамын тек 2 рет қана өзгерткен. Ешқайсымыз өнерден түбегейлі кетпейміз, себебі Нұрлан Бішкекте Елес тобымен де өнер көрсетіп жүр. Өзінің қол өнері бар. Ерболат енді өзінің продюсерлік шеберлігі, одан да басқа бір үлкен мега жобалары бар. Есболат сценарист, киноға бір кірістері бар. Өнерден алыстамаймыз деген әнші орданың 25 жылдан бері іргесі ажырамай келе жатқан жанкерлеріне алғыс айтты. Жастық максимализм, албырт махаббат пен алуан түрлі эмоция. Бұл топ сыйлаған сезімдер.